Францияда өткен парламенттік сайлаудың бірінші кезеңінде ел президенті Эммануэль Макрон бастаған алға республика партиясы жеңіске жетті. Мұны сайлау бюллетендерін санап біткен ішкі істер министрлігі хабарлаған. Олар 32%-дан аса дауыс жинаған. Ал 21%-дан астам дауыс иеленген республикалықтар екінші, сондай-ақ Ле Пен бастаған ұлттық майдан үшінші орында. Сайлаудың екінші кезеңі 18 маусымда өтеді. Оған қатысу үшін бірінші кезеңде 12,5%-дан артық дауыс жинау қажет.